19-ші тақырып, 3-ші есеп. Түсіндіре отырып, жазбаша түрде есепте дейді. Сендер, балалар, көп таңбалы санды бір таңбалы санға көбейтуді және бөруді үйрендіңдер. Енді соған амалдар орындаймыз. Бірінші не істейміз? Сендер алгоритмін үйренген кезде бірінші жаздық, иә? Жазамыз есепті. Сосын барып көбейтуді орындаймыз. Міне осылай баған түрде жазып қоямыз. Бірлік бір таңбалы санға көбейту керек болса, ол бірліктің астына жазылады. Енді ары қарай көбейтуді орындаймыз. Бірінші осы екі сан бірліктерге көбейтеміз. Одан кейін ондықтарға, жүздіктерге, мыңдықтарға, он мыңдықтарға, жүз мыңдықтарға жеке-жеке көбейтеміз. Кеттік. Екіні екі өтеміз 4, екіні 4-ке өтеміз 8, екіні 3-ке өтеміз 6, екіні 2-ке өтеміз 4, екіні 1-ге өтеміз 2, екіні 1-ге өтеміз 2. Енді шыққан санды оқимыз. 224684. Түсінікті, иә? Көбейткен кезде мына көп таңбалы санның соңғы бірліктерінен бастап көбейтеміз. Енді бұны және тексер депті. Тексерген кезде осы шыққан санды 2-ге бөлеміз. Сол кезде 112342 шығу керек. Келесі бөлу. Бөлуге де мен бір есеп алдым, көбейтуге деп жаңа бір ғана есеп көрсеттім. Енді бөлуді орындаймыз. 848444-ті бөлеміз 4-ке. 848444 көп таңбалы сан, 4 деген бір таңбалы сан. Бөлуді орындаған кезде бірінші не істейміз? Жазып қоямыз осылай бөлуді. Баған түрінде осылай жазылады. Одан кейін мына жоғарғы разрядынан бастап орындаймыз. Біз көбейткенде жаңа соңынан бастадық қой, бөлген кезде жоғарғы разрядынан бастаймыз. Толымсыз бөліндіні анықтаймыз. Бөлінгішті анықтаймыз. Бөлінен деп тұрған сан ғой бөлінгішті. Сол ол бізде 800 мыңдық. 8 4-ке бөлінеді. Сондықтан мына жерде шығатын сан, яғни бөліндінің мәні тоже 6 орынды сан болады. Келесі бөлуді орындаймыз. 8 4-ке бөлсе қанша? 2, иә? 2-ні береміз. 2 жердегі 4-ті 8 жазамыз. 8-ден 8-ді алсақ 0. Енді 4-ті түсіреміз. 4-ті бөлеміз 4-ке. Ол 1-ден. 4-тен 4-ті аламыз 0. 8-ді келесі сан түсіреміз. 2-ден береміз. 8, 8-ден 8 алсақ 0. Келесі 4-ті түсіреміз. 1-ден береміз. 0, 4-тен 4-ті алсақ. Тағы 4-ті түсіреміз. 1-ден береміз. Тағы да 4-тен 4-ті алсақ 0. Келесі соңғы 4-ті түсіреміз. 1-ден береміз. 4, 4-тен 4-ті алсақ 0. Сонда бізде шыққан сан оқимыз. 212111. Енді барып мына жерге жазып қойсақ болады шыққан санды. Тең 212111. Бұны тексеру үшін 212111-ді 4-ке көбейтеміз. Сол кезде 848444 шығады. Мына жерде жаңа 224684 шыққан, иә. Осылай тура осыны амалды қалай орындадық, солай қалған көбейту мен бөлімді орындаңдар. 5-ші есеп қалдықпен бөлуді орында. 129336 бөлу 5. Кәдімгідей жаңа бөлуді орындадық қой, сол алгоритммен орындаймыз. Бірінші, толымсыз бөлінгішті анықтаймыз. Ол бізде 100 мыңдық. Yeah? Бірақ осы 6 орынды санды 5-ке бөлген кезде 1 5-ке жетпейді, себебі 1 5-ке бөлінбейді. Сондықтан 12-ні қараймыз, екінші 10-дық мыңды қараймыз қосып, сонда 12 5-ке бөлінеді. Біз білеміз, енді 6 орынды сан шықпайды бөліндінің мәні. 5 орынды сан шығады. Себебі 1 жетпеді, 2-ден 12 жететін болғандықтан 2-ден қайырдық. Сонда 5 орынды сан шығады бөліндінің мәні. Ары қарай бөлінді орындаймыз. 12-ні 5-ке бөлеміз. 12-нің ішінде 5-тен 2-і бар. 2 жердегі 5-ім 10, яғни 2-ден береміз. 2 жердегі 5-ім 10, 12-ден 10-ды азайтамыз, 2 қалады. 9-ды түсіреміз, 29, 29-ды 5-ке бөлеміз. Оның ішінде 5 бар, яғни 25. Сонда 5-тен береміз, 5 жердегі 5-ім 25, 29-дан 5-ті аламыз 4, 3-ті түсіреміз, 43. 43-тің ішінде 5-тен 8 штук бар, яғни 8 жердегі 5-ім 40. 8-ден береміз, 40. 43-тен 40-ты аламыз, 3 қалады, 3-ті түсіреміз, мына 3-ті. Сол кезде 33 болады, 33 5-ке бөлу үшін, 5, қанша 5 бар 33-тің ішінде? 6 5 бар білеміз, 6 жердегі 5-ім 30. 6-дан береміз, 6 жердегі 5-ім 30, 33-тен 30-ты аламыз, 3. Жоғарыдағы соңғы сан бізде 6, 6-ны түсіреміз, 36-ны 5-ке бөлеміз, 7-ден береміз, себебі 7 жердегі 5-ім 35. 35, 36, 35 талсақ 1 қалады. Енді бізде бұл 1 қалдық дейміз. Бұны жазып қойық. Тең. Қалай жазамыз? Тең.
Так, 25 мың шыққан сан 867 және бір қалдығы бар. Бір қалдығы бар, жазып қоямыз. Бұны қалай тексереді? Тексерген кезде 25867-ні 5-ке көбейтсек, балалар, 29335 шығады. Бізде 36 мына жерде, бірақ көбейтсек 129335 шығады. Және жазып қоямыз жанына, қосу 1 десек, қосу 1 деп жазып қоямыз. Да, қалдықты қоссақ, онда 129336-ның өзі шығады. Солай тексерсек болады. Енді сіздер қалған 5-еуін осылай орындаңдар. Егер күмәндансаңдар, дұрыс шықпай жатса, комментарға жазыңдар, мен сіздерге көмек беруге дайынмын. 6-шы есеп. Есептің сызбасын жаса және шығар. Ен және ем қалалардың ара қашықтығы 309 километр. Осы қалалардан бір-біріне қара 2 автокөлік шықты. Біріншісі 108 километр, ал екіншісі 47 километр жүрді. Автокөліктердің арасы қанша километр? Сызбасын сызайық. Мынандай ен және ем қалалардың ара қашықтығы берілген. Мынандай ұзын жол сызып қойдым. Бұл жолдың, бұл ара қашықтың арасы қанша километр екен белгілі? Ол 309 километр. Енді бірінші ен қаласынан шыққан кісі автокөлік, яғни ол 108 километр жүріпті. Примерно мына жерге келді. Келесі ем қаласынан шыққан, оған қарама қарсы автокөлік 47 километр жүріпті. Енді бізге белгісіз мына екеуінің ара қашықтығын табу керек. Осы ара қашықтықты табу керек. Ол үшін не істейміз? Барлық жол белгілі болса, мына екеуінің жүрген жолы белгілі болса, мынандай өрнек шығады. Шешуі 309-дан азайтамыз 108 қосу 47. Тең 108-ге 47-ні қоссақ, екі автокөліктің жүрген жолдарын 155 шығады. 309-дан 155 талсақ 154 километр. Сонда екеуінің ара қашықтығы 154 километрге тең екен. 7-ші есеп. Теңдеулерді шеш. 401 мың азайту егеріп тең 24 мың 121 көбейту 2. Осы теңдеуді алдым. Бұны қалай шешеміз? Бірінші белгісіз компонентті анықтаймыз, ол егер және ол азайтқыш бізде. Соны табу керек. Өрнекті ықшамдаймыз. Бірінші мына жерде көбейту амалы тұр екен, соны орындап аламыз. Сендер баған түрінде орындаңдар. Жаңа жоғарыда үйреткендей орындап едік, көбейтуді орындап едік. 48242 шықты. Жазып қоямыз. 401 мың азайту егер тең 48242. Енді мына азайтқыш табу үшін әдетте не істеуші едік біз азайтқышты табу үшін? Азайғыштан мына азайтынның мәнін азайтатынбыз, тура солай істейміз. Азайтқыш белгісіз, егер жазып қоямыз, тең азайғыштан азайтынның мәнін азайтамыз. Сол кезде 752758 шығады. Енді шыққан мәнін егердің белгісіз санның орнына қойып, тексеріп көреміз. Мен қойдым, 401 мәнін 352758-ді азайттым. Мына жақта 24121-ді 2-ге көбейттім. Екеуінен де 48242 шықты. Теңдігіміз дұрыс екен. 8-ші есеп. Қабырғалары 3 см және 6 см тік төрт бұрышсыз. Тік төрт бұрышты 2-3 бұрышқа және 2 тік төрт бұрышқа бөлетіндей етіп, 2 түзу сызық жүргіз. Қиылысу нүктелерін әріптермен белгілеп, фигуралардың атауын жаз. Мынандай тік төрт бұрыш берілген екен, ұзындығы 6 см, ені 3 см. Осыны енді 2 түзу сызықпен жүргізу керекпіз және ол жерде осы тік төрт бұрыш 2-3 бұрышқа және 2 төрт бұрышқа бөліну керек. КН, А, С деген екі түзумен жүргіздім. Сол кезде А, Б, К, М деген төрт бұрыш және М, С, Д, Н деген төрт бұрыш шықты. Және К, М, С деген үш бұрыш шықты. Және А, Н, М деген үш бұрыш шықты. Барлық нүктені әріптермен берілдім. Латын әріптермен. Сонда мына тік төрт бұрышымыз төрт бөлікке бөлінді ғой. Екі төрт бұрыш, екі үш бұрыш. Олардың атауын жазып қойдым. Мысалға 3 бұрыш KMC, тағы да 1 бұрышымыз ANM. 4 бұрыштарымыз ABKM, екіншісі MCDN. Түсінікті болған шығар деп ойлаймын. 9-шы есеп. Есепте өз мысалдарыңды құрастыр. Тәуліктің басталған кезінен бастап түнгі 11 сағат 15 минутқа дейін, кешкі 6 сағат 45 минутқа дейін қанша уақыт өтті? Тәуліктің басталатын уақыты бізде 00 сағат 00 минут. Одан кейін түнгі 11 сағат 15 минутқа дейін дейді. Түнгі 11 деген ол 23. Бізде 23 сағат қой. Сонда 11-ді біз 23 деп жазамыз. Оған қосамыз 23 сағат 15 минутты. Сол кезде болады тең 23 сағат 15 минут. Келесі кешкі сағат, кешкі 6 сағат 45 минутқа дейін. Кешкі 6 деген бізде 18. Яғни 18 сағат 45 минутты қосамыз. Түніміз, біздің күніміз басталады 00 сағат 00 минуттан. Оған қосамыз 18 сағат 45 минутты. Тең 18 сағат 45 минут уақыт өтеді.
Екінші әсі жылдың басынан бері 4 ай өткен болса, онда қай ай және қай күн болады? Жылдың басы бізде қаңтардан басталады. Бірінші ай 4 ай өтсе, қаңтар өтеді, ақпан өтеді, наурыз өтеді, сәуір өтеді, яғни 1 мамырға келеміз. Та, мамыр деген жазу 1 мамыр екен, 4 ай өткенде 1 мамыр күні болады екен. Келесі 6 ай 10 күн өтсеші дейді. 6 ай өтіп кетті, яғни біздің 6 айымыз маусым, я? Маусым өтті, келесі 7 ай басталады. 7 айдың 10 күн өтіп кетті, яғни 11 күні келеді, онда 11 шілде, 7 айымыз шілде, 10 күн өтіп кетті, 11 шілде болады сонда жауабы. 10 есеп, есепте 6 өрнек беріліпті. Мұқият орындаймыз. Бірінші бізде көбейту амалы орындалады, яғни бірінші есепте. Сосын бар қосу амалы. Екінші есепте де көбейту амалы, сосын азайту амалы орындалады. Үшінші есепте бірінші бөлуді орындаймыз, содан кейін қосамыз. Мына бөлулерді баған түрінде орындайсыңдар. Мүмкін бөлінбей қалдықпен шығуы мүмкін. Қалдығы болса қалдығын жазып қоясыңдар. Мен мына бағаннан бір есеп, мына бағаннан бір есеп алдым. 13142-ні 2-ге көбейту, қосу 63137 деген есеп. Өрнекті шығарамыз. Бірінші көбейту амалын орындаймыз баған түрінде. Көбейту үшін біз білеміз, иә, бірінші көп таңбасанды бір таңбасаға көбейткен кезде бірінші бірлігіне көбейтеміз, сосын ондығына, сосын жүздігіне, сосын 10 мыңдығына, сосын мыңдығына, сосын 10 мыңдығына көбейтеміз. Кеттік, көбейтейік. 2-ге 2-ні көбейтсек 4, 2-ге 4-ті көбейтсек 8, 2-ге 2-ні көбейтсек 4, 2-ге 3-ті көбейтсек 6, 2-ге 2-ні көбейтсек 1-ді көбейтсек 2. 26484 деген сан шықты. Енді осыған қосамыз 63297-ні. Қосқанда баған түрінде. Бірліктің астына бірлік, ондықтың астына ондық, жүздіктің астына жүздік, мыңдықтың астына мыңдық, ондықтың астына 10 мыңдық жазылады. Соған мұқият болыңдар. Қосуды орындаймыз. 4-ге 7-ні қосамыз 11, 1 түседі 1 ойда. 8-ге 9-ді қосамыз 17, ойдағымен 18, тағы 1 ойда. 4-ге 2-ні қосамыз 6, ойдағымен 7, 6-ға 3-ді қосамыз 9, 2-ге 6-ді қосамыз 8. 89781 деген сан шықты. Келесі соңғы 45869-ды 4-ге бөлу. Осыны алдым. Қарайық мұқият. Бөлу үшін бірінші нені қараймыз? Толымсыз бөлінгішті қараймыз. 4-ке жетеді екен. Яғни бұдан барып бізде 5 таңбалы санды 1 таңбалы санға бөлгенде қайтадан 5 таңбалы сан шығатынын білдіреді. Яғни бөлінділінің 5 цифрі болады. Кеттік, ары қарай бөлеміз. 4-ке бөлеміз 1, 0 қалады, 5 түсіреміз, 1-ден береміз, 4, 5-тен 4-ті аламыз, 1, мына жерден 8 түсіреміз, 18 болады, 18 4-ке бөлеміз, 4-тен береміз, 16. Себебі жаңа 18 4-ке бөлгенде не үшін 4-тен бердік? Себебі 18-дің ішінде 4 бар, иә. 4-4-4-16, 18-16-дан 2, ойдағы, мына жердегі 6 түсіреміз келесі. Енді 26-ны 4-ке бөлу үшін 4 жердегі 6-ны 24, иә, сондықтан 6-тан береміз. 24, 26-тан 24-ті алған кезде 2 қалады. Мына жердегі 9 түсіреміз. Енді 7-ден береміз. 7-4-ті 28, 29-дан 28-ді алсақ 1 қалады. Бұл бізде бөлінбейді 4-ке, ол қалдық болып қалады. Енді мына жерге жазамыз. Не шықты? Оқимыз. 11467 және 1 қалдық қалады. Осылай барлығын орындаңдар. Содан кейін балалар, мен сендерге күмәндансаңдар, қате дұрыстығына есептерінің, немесе қиналып жатсаңдар, комментарий жазыңдар, мен міндетті түрде сендерге жауап беремін. Тексеріп беремін есептеріңді, әрі түсініп жатсаңдар, түсіндіріп беремін.